тылсым сырын ішіне бүгіп жатып, тарихы тереңге тартқан, кезінде талай адам бақытын тапқан көне қалалардың бірі Сауран қаласы. Ол Қазақ ССР министрлер кеңесінің 1982 жылғы 26 қаңтардағы қаулысы мен республикалық маңызы бар археологиялық ескерткіш ретінде есепке алынған. Сырдарияның оң жағалауы мен темір жолдың батыс беткейінде өркеш-өркеш дуалдары опырыла құлағаны мен баяғы еңселі биіктігін аңғартқан ескі қаланың орны алыстан көз тартады. Бір кезде Сауран бекінісіне Шыңғыс ханның тас атқыш қарулары, Абдулла ханның Рухади ұстасының қара бура бу қазаны жасаған қойдай-қойдай шойын тастарын лақтырса, бүгін жоңғар басқыншыларының швед унтер-офицері Ренат пен Қытай шеберлері құйған болат зеңбіректердің қорғасын оқтары жауып тұр. Сонау алыс кезеңде бұл бекініске тоқпақ жалды, аласа жылқы мінген жошының қанішер жауынгерлері сұр топырақты көкке көтеріп, гу-гулеп, атой салса, бүгін сол жылқының тұлпар тұяқты тұқымын мінген жоңғар жауынгерлері шабуылға шықты. Бәрінің де мақсаты біреу-ақ. Шаһардың күлін көкке ұшырып, халқын қырмақ, ұлын құл, қызын күң етпек. Зеңбірек оқтары бекініс үстіне келіп, тынбай жарылып жатыр. Сыртқа шығарар емес. Зеңбіректер кенет тына қалды. Қабырғаға басқыштарын сүйеп үлгерген жоңғарлар енді құмырсқадай қаптап, жоғары қарай тырмысып көтеріле берді. Сауран қорғаушылары ғажайып ерлік көрсетті. Жауға қарсы білтелі мылтық, шоқпар, сойыл, алдаспан, алмас қылышымен қатар қара тас, қазан ұшақ, қолға түскен зат, қатты заттың бәрін жұмсады. Бірде бірін қамал үстіне шығармады. Қорғаншылар ерлігіне шыдай алмаған жоңғарлар қамал түбіне көптеген өліктерін қалдырып, кейін қашты. Сонда ғана барып Бұхар жырау өзіне таяу қамал шетінде кіндік тұсына жау найзасы қадалған науан ұстаны көрді. Жүгіріп қасына барды. Найзасын суырып алайын деп еді, сұп-сұр болып кеткен ұста қолын кейін итерді. «Тимей-ақ қой», деді даусы әзерші. «Бәрібір өлемін, өкінбеймін. Жоңғардың құрығындай тимей-ақ қой», деді даусы әзерші. «Бәрібір өлемін, өкінбеймін. Жоңғардың құрығында жиырмасын жайраттым білемін».